Rabbim Allah degenden keyin tayıp ketpey tura bilse dininde, sözünde, imanda, ıhlaslılığında mine solarga Allah tarafından periştiler tüsüp olarga jar bola degen, kömektese degen. Korkpaŋdar, kamıkpaŋdar. Belkim vade etilgen cennetpen süyünçülei degen. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya ve fil ahira. Dünyada de ahirette de sendердин dostlarınız deydi ekan periştiler. Biz onu köre almaganımız ben canımızda jürüü mümkün. Keyde bir nerseden şamal qalat. Körmey qalasın. Jolda apat bolsun, başqa bolsun, köşödön ötüp barsaŋ bir nersen bayqamay qalasın, tüsüp keteyin dep qalıp jatasın. Sonday kezlerde bizdin gözümüzge körünbegeni men kömektese degen. Adam bolup kelip de kömektesedi. Sahabalar at pen сәлде басында сәлдесі бар адам кейпінде жоғардан түсіп келатқан періштелерді көрген. Кейбір соғыстарда дұшпанның мысын басу үшін саны көп болу үшін түссе, Бәдір секілді соғыстарда періштелер де мүшриктердің басын шауып соғысқа қатысқан. Алла субханаху ва тааля дүниеде де ахиретте де көмекші қылады екен біздерге. Егер Раббым Алла дегеннен кейін оған ештеңені серік қоспай, ісімізде ықыласты болып тұра білсек. Жай әшейін сөз емес бұл жердегі. Сол сөздің артындағы салмақ бар. Сонда ұстай білсек. Раббым Алла деп жеме-жемге келген кезде басқадан сұрап кетпей. Жеме-жемге келген кезде Алладан басқа істейді, Алладан басқа реттейді деген сенімге тайып кетпей, Аллаға деген сеніміміз бекем болатын болса.